Бүгінгі күні Алматыдағы модульдік инфекциялық госпитальден 127 адам құлан таза айығып шықты. 237 адам ем қабылдап жатыр. Науқастар емхананың озық жабдықтарымен жарықтандырылғанын, оларға жасалатын күтімнің кәсіби деңгейде екенін баса айтса, дәрігерлер мұндай госпитальдің дер кезінде бой көтергендігін айтады. Індет жұқпалы болғандықтан ең бірінші қауіп дәрігерлерге келеді. Ал ақ халаттылар мұнда өзімізді қауіпсіз сезінеміз дейді. Госпиталь заманауи желдеткішпен қамтылған. Бұл госпиталь коронавирус індетіне шалдыққандарды емдейтін қаладағы басқа да емханалардағы жүктемені анағұрлым азайтты. Мұнда әр клиникалық бөлімнің кіреберісі бөлік. Демек, науқастар бір-бірімен байланыс жасамайды. Медицина қызметкерлері де әр бөлімге таза киіммен кіріп шығады. Қабылдау бөлімшесіндегі заманауи рентген, жоғары санаттағы ультрадыбыстық зерттеу аппараттары, лаборатория және озық технологиялық құрал-жабдықтар бар. Мен өзімнің отандастарыма айтарым, өзін-өзі оқшалау туралы айтылып жатқан хабарға құлақ асып, барлық шараларды қолданып, сақтанып жүріңіздер.